саламатсыздар ма? Информатиканы оқыту әдістемесі және технологиялар пәнінен алғашқы дәрісімізді бастайық. Бүгінгі алғашқы дәрісіміздің тақырыбы информатика білім беру саласы ретінде. Тақырыбында болады, қарастыратын үш сұрағымыз көріп отқандарыңыздай, информатика ғылым және оқу пәні ретінде қазіргі қоғамдағы информатикадан білім берудің рөлі мен орны, информатика үздіксіз білім беру жүйесінде деген үш негізгі сұрақты қарастыратын боламыз. Информатика ғылым ретінде пайда болуы және қалыптасуы өткен ғасырдың екінші жартысынан басталады. Информатиканың жалпы информатика ақпаратты өңдеу, беру және өңдеу процестерін қарастыратын іргелі ғылым болып табылады. Информатика, математика сияқты басқа да көптеген ғылымдардың дамуына қызмет етеді. Информатика физикада, механикада, химияда, медицинада, әкімшілік және өндірістік басқаруда, сонымен қатар жобалауда, автоматтандыруда, болжауда, математикалық модельдеуде, бейнелерді тануда және тағы басқа салаларда кеңінен қолданылады. Жалпы информатиканың зерттейтін аймағы ақпараттың құрылымы мен ортақ қасиеттері, сонымен қатар адам тіршілігінің түрлі саласында ақпаратты іздеу, жинау, сақтау, түрлендіру, жеткізу және пайдалану үдерісімен байланысты мәселелерді қамтиды. Ақпараттың ауқымды көлемі мен ағымын өңдеу автоматтандырусыз және коммуникация жүйесінсіз жүзеге асыру мүмкін емес. Сондықтан электронды есептеуіш машиналар мен заманауи ақпараттық және коммуникациялық технологиялар информатиканың іргелі ядросы және материалдық базасы болып табылады. Ақпаратты ресурстардың айрықша түрі деп есептелген жөн. Мұнда ресурс материалдық заттардың немесе заттың энергетикалық құрылымдық немесе басқа да сипаттамаларынан тұратын білім қоры деп түсіндіріледі. Материалды заттармен байланысты ресурстардан айырмашылығы ақпараттық ресурстар сарқылмайды. Және де материалды ресурстарға қарағанда басқаша жаңару немесе қайта жаңғырту әдістеріне ие болады. Қоршаған ортаның біртұтас құрамдастары зат және энергиямен қатар ақпарат сол ортаның негізгі сарқылмас таным көзі болып табылады. Ақпарат жөнінде заманауи ғылыми көзқарасты дәлмелер жүргіздірген кибернетика атасы Норберт Винер. Ол 1894-1964 жылдары өмір сүрген американдық ғалым, көрнекті математик және философ, кибернетиканың және басқа да интеллект теориясының негізін қалаушы болып табылады. Оның пікірінше, ақпарат біздің және сезіміміздің сыртқы ортаға бейімделу үрдісінде одан қабылданған мағынаны белгілеу болып табылады. Кибернетиканың пайда болуы 1948 жылы осы ғалымның кибернетика немесе жануарлар мен машинадағы байланыс пен басқару кітабының шығуымен байланыстырылады. Аталған кітапта басқарылатын жүйелерге ортақ теориясын жасаудың жолдары, басқару және байланысу проблемаларын қарастыру әдістері негізделген болады. Кибернетикада ақпарат деп қандай да бір жүйенің қоршаған ортадан қабылдайтын, қоршаған ортаға беретін, сонымен қатар өзінде сақтайтын жиынтығы қарастырылады. Кибернетика термині пайда болғаннан кейін дүниежүзілік ғылымда ағылшын сөзі computer science, компьютер ғылымы қолданысқа енгені белгілі. Бұл термин Америка, Канада және тағы басқа латынамерикалық континенттік елдерінде компьютерлер мен телекоммуникациялық жүйелер көмегімен ақпаратты өңдеу, сақтау, жетілдіру үдерістерін зерттейтін ғылыми және оқу пәнін атау үшін кең таралған. Кейінірек 20-шы ғасырдың 60-шы жылдарының соңы мен 70-шы жылдарының басында француз ғалымдары француздың information ақпарат автоматика сөздерінің туындысы болып табылатын информатика терминін енгізді.
жаңа термин кеңес одағының мен батыс европада кеңінен тарады үлкен кеңес энциклопедиясында информатика ғылыми ақпараттың жалпы қасиеттерінің құрылымын оны құру түрлендіру тасымалдау және адамзат іс әрекетінің әртүрлі саласында қолдану заңдылықтарын зерттейтін пән деп қарастырылған орыс тілінде информатика терминінің қолданылуы 60-шы жылдардың ортасынан бастап ғылыми техникалық ақпаратпен құжаттарынанымен байланысты болды. 70-ші жылдардың екінші жартысында Ершовтың ықпалымен орыс әдебиетінде информатика терминінің өзге түсіндірмесі де қолданысқа ене бастады. Бұл терминнің мағынасын ақпаратты тасымалдау және өңдеу үдерістерін зерттейтін іргелі жаратылыстану ғылымы ретінде енді. Бұлай анықталуына информатика философиялық және жалпы бағдарламалаудың негізін қалаушылардың бірі Сібір информатика мектебінің құраушысы кеңес одағының дағы ғылыми академияның академигі және бүкіл әлемде есептеуіш техниканың қалыптасуы мен дамуына ықпалын тигізген ғалыммен байланысты болды. Жалпы информатика ғылымы туралы айтатын болсақ қысқаша осындай жоғарыда айтып өткендей информатика ақпаратты беру өңдеу процестерін қарастыратын іргелі ғылым. Енді информатика мектептегі оқу пәні ретінде айтатын болсақ информатика ықпалына көп сүйенетін саланың бірі қалаға ағарту жүйесі. Сондықтан мектепте информатиканың проблемаларын қарастыратын сала мектеп информатикасы деп аталды. Мектеп информатикасы информатика ғылымының бір саласы ретінде оқу процесінде пайдаланылатын электронды есептеуіш машинасының программалық, техникалық, оқу әдістемелік, ұйымдастырылық жақтарынан қамтамасыз етуді зерттейтін сала ретінде анықталады. Әрқайсысына жеке тоқталатын болсақ, мектеп информатикасын программалық қамтамасыз ету орта мектептің ақпараттық басқару және оқыту жүйелерін қамтиды. Оның құрамында осы жүйелерді жобалауға, оларды сүйемелдеуге арналған программалық құралдар бар. Мектеп информатикасын техникалық қамтамасыз етудің міндеттері мектептегі оқу-тәрбие процесін сүйемелдеуге арналған техникалық құралдарды таңдауды экономикалық жағынан негіздеу. Мектептегі есептеуіш техника кабинетін жабдықтаудың параметрлерін анықтау. Орта мектепке арналған сериялық құралдар мен өзгеше жасалған құралдардың тиімді пайдалану әдістерін табу болып табылады. Мектеп информатикасын техникалық қамтамасыз ету жағына осылар анықталса, мектеп информатика оқу әдістемелік жағынан қамтамасыз ету жөнінде ол курстар бойынша оқу программалары, әдістемелік құралдар және оқулықтар жасалуы қажет. Ұйымдастыру жағынан қамтамасыз ету мәселесінде негізгі мәселелері мектеп информатикасының техникалық негізін қалау және оны тұрақты сүйемелдеп отыруға байланысты ұйымдастырушылық техникалық шаралар мәселесі. Педагогикалық программалық құралдар жасауды, оларды көбейтуді және мектепке жеткізуді ұйымдастыру. Оқу-ағарту жүйесінің барлық сатылары үшін кадрлар дайындау. Ол кадрлар мектепте информатиканы жаңа ғылыми пән ретінде басқа пәндерді оқыту жетілдіру мақсатында құрал ретінде пайдаланылуы тиіс. Және бесінші мектеп информатикасының психологиялық педагогикалық қамтамасыз етілуі дейтін болса, жаңа ақпаратты технологияны пайдалану жағдайында оқу процесін тиімді және өз мақсатына жете алатындай етіп ұйымдастыру үшін бірқатар педагогикалық психологиялық проблемаларды шешу қажет. Бұл жерде оқытуды компьютерлердің екі түрлі негізгі бағыты бар екендігін ескерген жөн. Олар компьютердің оқу объектісі ретінде қарастырылуы және компьютердің оқу құралы ретінде қолданылуы айтамыз. Мектептегі оқу пәні жалпы білім беру функцияларын атқаратын болғандықтан ол тез дамып келе жатқан ғылым. Бұл пән информатика ғылымының мазмұнының барлығын бірдей қамти алмайды. Сонда да мектептегі пән жаңа ғылымның мағынасын айқындайтын мәліметтерді қамтитыны белгілі. Сонымен қатар басқа пәндерді оқуға қажетті біліммен дағдылармен қаруландырып,
болашақ практикалық қызметке дайындығының іргетасын қалауымыз қажет. Қазіргі қоғамдағы информатикадан білім берудің рөлі мен орны жөніндегі екінші сұраққа келетін болса, біздің республикамыз дүниесіндегі басқа елдердегі сияқты орта білім беру жүйесінің, орта білім жүйесін ақпараттандырудың нақты жолына түсуі тиістігі мәлім. Бірыңғай информация ақпараттық білім беретін желіге негізделген бірыңғай ақпараттық білім беру кеңістігін жасауымыз қажеттігі белгілі. Бұл орта білім беру жүйесін ақпараттандыру мақсаты болып табылады. Орта білім жүйесін ақпараттандыру бағдарламасын мынадай төменгі аталып отырғандай 5 міндетін көріп отырсыздар. Мектеп мекемелерін жаңа информациялық технологияны оқытуда және оқу үдерісін басқаруда пайдалануға мүмкіндік беретін есептеуіш техника құралдарымен және ұйымдастырушы техникалық қамтамасыз ету, барлық мектеп мекемелерін білім беретін информациямен қамтамасыз етуге қол жеткізетін инфрақұрылымды дамыту, ықпалды нормативтік құқықтық база құру, телекоммуникациялық желі жүйесін жасау, жаңа ақпараттық технологияны пайдалану және ендіру саласында орта білім жүйесі үшін кадрларды даярлау және қайта даярлауды өткізу қажеттігі белгілі. Осы қабылданған бағдарламаға сай республикамызда көптеген мектептер жаңа информация ақпараттық технологияны оқыту үдерісінде ендіру жұмыстарымен айналысуда. Оларды дамытып бағыттап отыруымыз қажеттігі белгілі. Жалпы айтатын мәселе көп, семинарда талқылайтын боламыз. Сонымен қатар үздіксіз білім беру жүйесіне қарастырылған кезде елбасының Қазақстан халқына жолдауында экономикалық қоғамдық жаңару қажеттіліктен сай келетін осы заманға білім беру жүйесі қажет деп білім саласын арттыратын салмақты көрсетіп берген болатын. Осыған байланысты білім берудің тиімділігі мен сапасын арттырудың негізгі бағыты барлық тәрбиелік істе әрбір баланы жеке тұлға деп танып біліп, білімді де, білікті, салихалы да, парасатты, жан-жақты жетілген, өзін өзі дамытуға және өз бетінше дұрыс адамгершілік тұрғысынан жауапты шешімдер қабылдауға қажетті жеке тұлғаны қалыптастыру көзделетіні мәлім. Қысқаша дәрісіміздің мағынасы осындай, мынадай бақылау сұрақтары мен төменде көрсетілген әдебиеттерді пайдалана отырып, осы төңіректер сұрақтар төңірегінде өзіңіздің біліміңізді жетілдіреді деп ойлаймын. Қысқаша дәрісіміздің мазмұны осындай. Тыңдағандарыңызға рахмет.